Приозерск қаласында қызмет барысында қаза тапқан полицейлердің құрметіне арналып ескерткіш тақта орнатылды. Аталмыш іс-шара күшті құрылымның 25 жылдығына орайластырылып отыр. Марқұмдардың рухына тағзым етіп еске алуға тәртіп сақшылары мен батырлардың отбасы мүшелері де қатысты. Шараға жиналғандар марқұмдарды үнсіздікпен еске алып, ескерткіш белгісіне гүл шоқтарын қойды. Ерік Шохметов Приозерск қаласында жол-патрульдік полкының аға инспекторы болып қызмет атқарған. 2002 жылдың ақпан айында аса қауіпті қылмыскерді құрықтау кезінде тәртіп сақшысы ерлікпен қаза тапты. Дүниеден өткенімен батырдың есімі ұмытылған емес. Ерік Шохметов ерлігі үшін медалімен марапатталды. Марқұмның жары бүгінгі шараға арнайы шақыртылды. Жалпы Қарағанды облысы бойынша 26 полицей қызмет барысында қаза тапқан. Облыстық ішкі істер департаменті басшысының орынбасары Ардақ Ынтықбаев қазақстандықтардың тыныштығын қорғап, тұрақтылықты сақтауда ерлікпен қаза болған қызметкерлердің есімі ешқашан ұмытылмайтынын айтты. Ағымдағы жылдың 23 маусымы Қазақстан полициясының 25 жылдығы. Атаулы мереке қарсаңында түрлі іс-шаралар өткізілуде. Әрине, біз ешқашан батырларымызды ұмытпаймыз. Олардың есімдері тарихта үлкен әріптермен жазылады. Марқұмдарды еске алу шарасына Приозерск қаласының әкімі де қатысты. Нағыз батыр қылмыспен күресте қақтығыс алаңынан қашпай, қолына қару алып, шайқасқа шығады деген Қайрат Қамзин ерлік көрсеткен батырлар өз елінің патриоттары екенін айтты. Қылмыскерлермен күрес барысында қаза тапқан еліміздің патриоттарын әркез мақтанышпен еске аламыз. Бұл азаматтар мәңгі жадымыздан өшпейді. Бүгінгі күні тәртіп сақшыларын әркез біліктілігі мен дайындықтарын жетілдіріп отыру керек. Қазақстан полициясының 25 жылдық тарихында еліміз бойынша 100-ден астам қызметкерлер ерлік көрсетіп көз жұмды. Олардың барлығы халықтың жадында батыр деген атақпен сақталып қалады. Марқұмдардың рухына орнатылған ескерткіш белгілері ішкі істер департаментінің көптеген қалалық және аудандық бөлімдерінде бар. Ал 22 маусым күні Саран қаласында батырларға арналған мемориалды кешен ашылатын болады. Айжан Ералқызы, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.